Хамастың Израильге шабуыл жасағанына тура 300 күн болды. Кепілге алынғандар мен шабуыл кезінде қаза тапқан азаматтардың жақындары Тель-Авивте соғыс құрбандарын еске алу үшін жиналды. Газа секторындағы халықты қынадай тұрған соғыс 7 қазанда Израильдің оңтүстігіне жасалған шабуылдан кейін басталған. Содан бері 300 күн бойы қара жамылған халық отқа 300 белгісін орнатып, аспанға шамдарды ұшырды. Қатар, Мысыр және Америка Құрама Штаттары Хамас бастаған топ пен Израиль арасында келісім орнатып, атысты тоқтату үшін әрекет еткен. Алайда, одан еш нәтиже шықпады. Израиль 1200 азаматынан айрылды. 750 адам тұтқында оты. 40 мыңға жуық палестиналықты жер жастандырған Газада тыныштықтың орнайтын түрі жоқ. Шиеленіс уақыт өткен сайын ұшығып барады.